жол құрылыс жұмыстарын реттей алмаған шенділердің тағы төртеуі жұмыстан қуылды. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен автомобиль жолдары комитетінің төрағасы Сайранбек Бармаков пен Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Солтүстік Қазақстан облыс әкімдерінің жолға жауапты орынбасарлары қызметінен босатылды. Өткен аптада Қазавтожол ұлттық компаниясының төрағасы Ұлан Әліпов те креслосын босатқаны белгілі. Барлығының айыптары бірдей, жолды реттеуде дұрыс жұмыс атқармаған. Шұрық тесік жолдар жайы Құралай пионердің материалында. Қазақстанның шұрық тесік жолдарын суреттеп, жүргізуші блогерлер түсіретін мынадай сарындағы видеолар YouTube-та жетіп артылады. Бірінен бірі қорқынышты. Әрине бұған қарап, жылда миллиардтап жол құрылысына бөлінетін бюджет ақшасы қайда кетіп жатыр деген сұрақтың туары да орынды. Сапасыз жолдан мезі болған жүргізушілердің де ренішін түсінесің. Какая у нас дорога? Сзади плитами гружённый. Еду по дороге Талшик, Кишки Николь, участок в 30 километров. На протяжении 2 лет я каждый понедельник езжу сюда, и никаких изменений в плане дороги нету. Жалпы жол жыры Қазақстанның байырдан шешілуі қиындаған проблемалардың бірі. Талай жауаптылар жауапқа да тартылған. Бірақ бұлай топтасып жұмыстан қуылуы бірінші рет тіркеліп тұр. Айта-айта Алтайды Жамал апай қартайды дегендей президентте ескерту жасаудан жалықса керек. Өткен аптада Қазавтожол ұлттық компаниясының төрағасы Ұлан Әліповті жұмыстан шығарса, енді міне жолға жауапты комитет басшысы мен 3 облыс әкімінің орынбасарын орнынан алып тастады. Бұйрықтың шыққанын президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Фейсбуктегі парақшасында мәлімдеді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша республикалық және жергілікті жолдарды құрылысы және жөндеу жұмыстарын ретке келтіру жалғасып жатыр. Осы саладағы жұмыстарды және бақылауды босаңсытып алған үшін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі автомобиль жолдары комитетінің төрағасы Бармақов, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Ақтөбе облыстары әкімдерінің орынбасарлары Шәкімов, Түрков және Қалауовтар қызметінен босатылды. Добрый день, казахстанцы. Посмотрите, какая дорога от Раевской области на Астрахань. Может быть, вас обманывают и говорят, что здесь хорошая дорога. Вот посмотрите. Сырттағы таш жолдардың талқан болып жатқаны өз алды, қала ішілік асфальттердің де жұлым-жұлым жататыны әдеттегі көрініс. Мәселен, мынау жауапты басшысы қуылған аймақтың бірі Орал қаласының көшелері. 7 сәуірде осындағы асфальт опырылып, сол маңдағы бензин құю бекетінің жұмысы тоқтап қалған. Қазір қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Ал үкімет болса, елдегі жолдарды реттеуге нұрлы жол бағдарламасымен 2020 жылдың өзіне 680 миллиард теңге бөлген. Ал мынау ендігі атанған автомобиль жолдары комитетінің төрағасы Сайранбек Бармақовтың наурызда ғана берген сұхбаты. По итогам госпрограммы «Нурлы жол» автомобильных дорогах республиканского значения в хорошем состоянии достигла 88%. А по местным дорогам, местного значения дорог в хорошем состоянии достигла 71%. Қызметінен қуылған өзге 3 шенеунік мына кісілер. Тимуржан Шәкімов Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары міндетінде 2019 жылдан бері отырған. Иван Турков Солтүстік Қазақстан облысындағы жолға былтыр қазан айынан бері жауапты болып келген. Нұржауған Қалауов Ақтөбе облысы әкімінің орынбасары креслосында 2020 жылдың наурызында тағайындалған еді. Құралай пионер Виктор Джигер, Сатамекен, Бизнес арнасы.